на душі. Береше жартовує. А як не в тілінді, кол у бєті. Басымызды бір саны алдыға, екі артқа, үш оңға, төрт солға. Бастапта қалып, жаттығуды бастап. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Осы жаттығуды 6-7 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу. Бастапта қалып, аяқ, ик деңгейінде қолбеде. Басымызды екі санға оңға айналдырамыз, екі санға солға айналдырамыз. Бастапқа қалып, жаттығуды бастап. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Осы жаттығуды 6-7 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу. Аяқ екі деңгейінде, қолымыз иығымызда. Екі санға қолымызды алдыға айналдырамыз. Келесі екі санға артқа айналдырамыз. Бастапқа қалып, жаттығуды бастап. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Осы жаттығуды 6-7 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу. Бастапқа қалып, аяқ екі деңгейінде, қол кеуде тұсында. 1, 2 санға. Бүгінгі қолды артқа сермейміз. 3, 4, 10-ға болып. Тұрып қолды артқа сермейміз. Келесі 3, 4, солға болып артқа сермейміз. Бастапқа қалып, жаттығуды бастап. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Осы жаттығуды 8-6 рет қайталаймыз. 6-8 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу. Бастапқа қалып, аяқ екі деңгейінде, оң қолым үстінде, сол қол астында. 1, 2, артқа сермейміз. 3, 4, қолымызды ауыстырып сермейміз. Осы жаттығуды істеген кезде қолымызды тік ұстаймыз. Бастапқа қалып, жаттығуды бастап. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығу. Бастапқа қалып, аяқ екі деңгейінде қолымызды сүреміз. Бір саны қолымызды бірге жоғары көтеріп, сол аяқты артқа, белімізді артқа, артқа шалқаямыз. 1, 2, бастапқа қалып, 3, бір қолымызды жоғары көтеріп, бірге жоғары көтеріп, ол аяқты артқа шығарамыз, белімізді артқа шалқаямыз. 4, бастапқа қалып, бастапқа қалып, жаттығуды бастап. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығу. Келесі. Аяқ екі деңгейінде қол бетінде. Белімізді бір санға алдыға, екі артқа, үш оңға, төрт солға иеміз. Бастапқа қалып, жаттығуды бастап. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Осы жаттығуды 6-7 рет қайталаймыз. Келесі жаттығу. Аяқ екі деңгейінде, қол бетінде. Белімізді екі санға оңға айналдырамыз. Екі санға солға айналдырамыз. Бастапқа қалып, жаттығуды бастап. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Осы жаттығуды 7-8-ге қайталаймыз. Келесі жаттығу. Бастапқа қалып,
аяқ ел деген деп қолымызды алдыға созамыз. Бір сатыр сол аяқтың ұшы оң қолға, оң аяқ оң қолға тигізеді. Екі бастапқа қалып, үш оң аяқтың ұшы сол қолдың ұшына тигізеді. Төрт бастапқа қалып, бастапқа қалып, жаттығуды бастап. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Осы жаттығуды істеген кезде қолымызды түсірмейміз. Аяғымыз зе жағында бүкпейміз. Зеде бүкпейміз. Келесі жаттығу. Бастапқа қалып, оң аяғымызды алдыға шығарамыз. Жартылай отырып, сол аяққа қолымызды тізеге қоямыз. Денемізді тік ұстаймыз. Бір, екі, үш сатыр. Оң аяқты еміз. Бір, екі, үш, төрт ауыстырамыз. Келесі үш. Бір, екі, үш, төрт сатыр ауыстырамыз. Осы жаттығуды 6-7 рет қайталаймыз. Денемізді тік ұстаймыз. Келесі жаттығу. Секіру. Пәсуап секіру. Бастапқа қалып, аяқ ел деңгейінде қол берді. Бастапқа қалып, жаттығуды баста. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Осымен жалпы дамыту жаттығулары аяқталды. Енді біз негізгі бөлімдегі жаттығуларына көшеміз. Бірінші жаттығу. Бастапқа қалып, аяқ ел деңгейінде. Жаттығуды жасаған кезде сол аяғын көтереміз, тізені 90 градусқа жаттығуды сол жаққа 5 санға жасаймыз. Қараңыз. 1, 2, 3, 4, 5. Осы жаттығуды істеген кезде 5-ші санға аяғымызды бекітіп, оң аяғын көтеріп тұрамыз. Оң аяқтың тізенін 90 градусқа ұстаймыз. Одан кейін бекітіп тұрғаннан кейін оң жаққа 5 санға істейміз. 1, 2, 3, 4, 5. Осы жаттығуды орындағанда тіземіз 90 градус болу керек. Қолымыз бізде жүгірген сияқты болу керек. Келесі жаттығу. Орында жүгіреміз. Жүгіргеннен кейін басқару тұрысына тұрамыз. Жаттығуды қараңыз. Орында жүгіреміз. Жүгіріп, басқару тұрысына тұрамыз. Одан кейін екі рет солға жүгіреміз. Екі рет оң жаққа. Бір, екі, одан кейін оң жаққа. 1, 2. Осы жаттығуды істеген кезде денемізді сәл ғана алдыға шығарамыз. Қолымызды жоғары көтереміз. Аяғымыз бізде тізеде бүгілген. Осы жаттығуды тік аяқпен істеуге болмайды. Аяғымыз бүгіліп, қолымыз не жоғары, не төмен жүріп тұру керек. Келесі жаттығу. Біз тізені алдыға жоғары шығарып секіреміз. Ол үшін сол аяқ алдында тіземіз аяқ ұшына шықпау керек. Тіземіз аяқ ұшының бірдей болу керек. Келесі, ол аяғымызды артқа шығарамыз. Секірген кезде тізені көтеріп жоғары секіреміз. Сол қол оң аяқ, оң қол астар қалады. Одан кейін екі оң аяғымызды артқа, сол қолымызды артқа, оң аяқ алдыға қарағанда қолымызды шығарамыз. Жаттығу 4 рет жасалады. 1, 2, 3, 4. Осы жаттығу
üzerinde duvarı ayakta.